Мәнерлеп Сырғанаудан әлем чемпионатының күміш жүлдегері, 7-ші Азия ойындарының жеңімпазы Денис Тен қазіргі кезде Сочидегі олимпиадаға дайындалуда. Ол байрақты бәсекеде еліміздің туын тек биіктен желбіретуді мақсат етіп отыр. Мәнерлеп сырғанау спорттың консервативті түрі. Кейбір спортшылар өмірінің соңына дейін әлемдік деңгейге жете алмай кетеді. Ал небәрі 19 жастағы Денис Тен биыл қазақстандық спорт тарихында бұрын-соңды болмаған жетістікке жетіп, Лондонда өткен әлем чемпионатында күміс медаль иегері атанды. Бұл жеңіс оған Сочидегі олимпиадаға жол ашты. Олимпиада ойындарына атағы бар спортшы ретінде қатысатыным көкейіме үміт ұялатады. Әлем чемпионатының күміс медалі мені бұдан да биік асуларды бағындыруға ынталандырды. Дарынды спортшы бұл дәрежеге өзінің табандылығы мен еңбек қорлығының арқасында жетіп отыр. Бойындағы қабілетін жастайынан шыңдаған Денис талай байқаулардың жеңімпазы атанды. Мәселен, 2009 жылы Лос-Анджелесте өткен әлем чемпионатында ол 8-ші орынды еленіп, жұртшылықты таң қалдырған. Әрбір адам өз ісіне асқан жауапкершілікпен, сүйіспеншілікпен қараса, кез келген белестерден сүрінбей өтеді, дейді спортшы. Мен бала кезімде мәнерлеп сырғанауды жақсы көретінмін, мұз айдынына шыққанымнан ләззат алатынмын. Қазірде балалармен жұмыс істегенде мен спорттың бұл түрінің қаншалықты керемет екенін айтудан шаршамаймын. Денистің қарапайымдылығына қайран қаламын. Ешқашан тәкәппар сынып, бойын өзгелерден оқшау ұстамайды. Әрдайым айналасындағы адамдарға ерекше ілтипатпен қарайды. Денис биыл жазда Астана мен Алматыдағы мұз айдынында өткізілген шоу бағдарламаларында бүкіл әлемге танымал спортшылармен бірге өнер көрсетті. Жас спортшы болашағының жарқын боларына сенімді. Ал таяу арадағы жоспары айқын. Сочидегі олимпиадада бас жүлдеге қол жеткізіп, Қазақстанның туын биіктен желбірету. Дана Бақтығали, Галина Полевая, Влад Шишко, Алматы.